өт жолдарын қалай жуып тазалауға болады бәріңізге ассалаумағалейкум сіздермен керек арнасы видеоға лайк басып комментарий қалдырып қоңыраушаны басып қоюларыңызды сұраймыз өт сарғыш қоңыр дәмі ашқылтым қою сұйықтық өт бауырда түсіліп, одан кейін өт шығарғыш өзек арқылы өт қабына келіп құйылады өт қабынан ағза қажет етсе ең негізгі өт шығарғыш өзек арқылы 12 екі келі келіп құйылады ас қорту кезінде өттің шығаратын қызметі орасан зор ол қоректік заттардың құрамындағы майларды атыратады. өттің әсерінен ферменттердің қатысуымен ас қорту процесі жүреді бауырдан бөлінген өтпен бірге ағзаға қажеті жоқ және зиянды химиялық заттар сыртқа шығады өт қызметінің бұзылуы өт қабында өттің қоюлануы асқазан ішек жолдарын ғана емес сонымен қатар басқа да ағзалар мен жүйелерді зақымдайды адам ағзасы қанды дәрумендер мен микроэлементтерді ала алмайды соның әсерінен түрлі шаршағыштық әлсіздік ұйқысыздық және тағы басқа симптомдары пайда болуы мүмкін өт жолдарын тазалау өттің қоюлануын болдырмау үшін өт қабында тастардың түзілмеуі үшін қажет ол өт сұйықтығының жылжуына әсер етіп ағзаның бір қалыпты жағдайда ұстап тұруына әсер етеді қазіргі кезде дәрі дәрмектердің және халық емінің көмегімен өт жолын тазалауда қолданылатын көптеген әдістер бар бірақ өт жолын тазалауда қолдануға болатын және қолдануға болмайтын қарсы көрсетілімдер бар екенін ескерген жөн қандай жағдайда қолданған дұрыс негізгі көрсетілімдері өт қабының дискенезиясы сульфаниламид жансыздандыратын препараттарды ұзақ уақыт қолданғанда дұрыс тамақтанбау кезінде өт қабының қабынуы кезінде ағзаның улануы кезінде бір орында қимылсыз ұзақ уақыт отырғанда гепатиттердің әр түрлі формаларында биллиардлы жүйенің қызметінің бұзылысы кезінде өт жолдарын тазалау барысында дәрігердің кеңесін алған жөн тазалаудан бұрын кейбір ауруларды емдеп оның асқынуының алдын алу қажет бауыр және өт қызметінің бұзылысының симптомдарына тоқталсақ оң жақ қабырға астының ауырсынуы метеоризм үлкен дәреттің жүрмеуі тәбеттің болмауы ауызға қышқыл дәмнің келуі және кекірек әр түрлі деңгейдегі аллергия әлсіздік шаршағыштық бұл көрсетілімдер де өт жолдарын тазалауды талап етеді егер де өт қабында көптеген ұсақ тастар болса немесе үлкен конкременттер болса процедура жүргізілмейді себебі өт жолын жауып қабырғаларын зақымдайды сонымен қатар науқас қатты ауырсыну сезімін сезуі мүмкін өтті тазалау жолдары кезінде дайындықты ішекті тазалаудан бастау керек себебі ішектерді токсиндерден тазалау ағзаға қажетті макро және микроэлементтерді сонымен қатар қатаң түрде диета сақтау керектігін ескеру керек диета ұстану керек бауыр қызметіне қысым түспеу үшін және метаризм болмау үшін жеңіл тағамдарды пайдаланғаныңыз жөн көбінесе кашаларды сорпаларды қаймақтарды жеген пайдалы ауыр бармақ, қуырдақ сегілді тағамдарды мүлде тұтынбау керек немесе шектеу керек алкогольден майлы және қуырылған тамақтардан аулақ болыңыз сонымен қатар дәстүрлі өт тазалаудың жолы өт айдайтын препараттар дәріханадан өт айдайтын шайларды ішсеңіз болады тағы да айтамыз ең бірінші дәрігердің қабылдауынан өтіп барып кеңес алғаныңыз дұрыс болады ешқашан ауырмаңыздар денсаулықтарыңыз мықты болсын